Итак, внимание, друзья, давайте поддержим бойцов. Обратите внимание в синий угол клетки. Спортсмену 34. Рост его 175 сантиметров, вес 67,7 килограмма. Он чемпион Таджикистана по карате. Чемпион Москвы по карате. Мастер спорта по карате. На его счету 4 победы и 1 поражение. Из Таджикистана Фотан Камиль Камариддин Хасанов! Красный угол клетки, его соперник. Бойцу 21 год, рост его 174 сантиметра, вес 69,9 килограмма. Спортсмен выйдет на этот бой с желтой карточкой. Он мастер спорта по турону, мастер спорта по кикбоксингу, призер Узбекистана по кикбоксингу. У него 2 победы и 2 поражения. Из Узбекистана встречайте Адильхон Камолов! Рефери в октагоне Дауренбек Джагаев. Бойцы, правила знаем, не нарушаем. Внимательно слушаем меня. Хоть командный стол, все действия прекращаем. Покажите красивый, честный бой. Все ясно. Пожали руки. Удачи. Камариддин Хасанов, Адильхон Камолов. Я. Тіпті кетчвейтке келіскен болатын спортшылар, бірақ соны да Адильхон Камолов жасай алмаған екен, сол себепті минус бір ұпай, жекпе-жек басталмай жатып, қазір бір қадам алда келе жатыр Камариддин Хасанов. Ал біз алғашқы раундта асыға күтеміз. Дәуренбек Джахаевтың рұқсатын алу ғана қалды. Алғашқы раунд. Екеуде жинақы және қашықтықтан айқасатын болады. Жалпы екеуде көп күресе қоймайды, шыны керек. Кикбоксингтен келген болатын. Арла шекпе-жекке Камолов. Ал Хасановқа келетін болсақ, өзінің лақабатынан ақ түсініп отырсыздар. Бірден міне Адильхон қарсыласын ығыстыра бастады. Жоғары салмақты өнер көрсеткендіктен физикалық тұрғыдан басымдылық болады әрине. Соны қолданып қазір қысым көрсетуге тырысады. Жерлікті жанкүйерге қазір Хасановты дәл тиген бір соққы, бірақ жалғастыра алмады ары қарай шабуыл. Міне тағы бір соққы дәл тиді. Бұлай жалғаса беретін болса қазір Адильхон Камолов ұзаққа бармайды. Міне күресе бастады. Камолов өзінің бұрынғы жекпе-жек, соңғы жекпе-жектерінде күресденген біразға дейін көтеріп алған көрсеткен болатын. Ал Хасанов не істейді бұл жерде? Позиция алады ма, әлде аяққа тұрып кетуге тырысады ма? Бар тейкдаун, өте жақсы. Қазір тіпті қарсыласының үстіне шығып алуға да жақын қалды Адильхон Камолов. Халфгард позициясы және соққы жаудырудың амалын іздейді. Позиция жасауға тырысатын болады. Уақыт деген әлі жеткілікті. Ал жоқ, тұрып кетті. Мойынды қыспақ қалды. Бірден гильотина. Мүмкіншілік бар әрине. Жекпе-жектің басы ғана қылқындыру әдісімен жеңіске жетуге болады. Ал Камариддин Хасанов не істейді бұл жерде? Басты мойынды жақсы қысып алған екен. Бар күшін салуда бұл жерде Камолов. Хасановтың қорғанып жатқанын көріп тұрмыз. Қазір аяққа тұрып, иықпен басына, қарсыласының басына қысым жасау керек. Өте қиын позиция әрине тәжікстандық спортшы. Бірақ міне тіпті соққы жаудыруға мүмкіншілік бар. Шығарып алды. Басын қыспақтан шығарып алды. Енді өзі шабуылдайтын позицияда арқада жатып Камолов бұл жерде не бітіреді екен? Желкеден ұруға болмайды. Бір ескерту алып үлгерді және партадан тұрып кетті.
не болды бұл жерде? Қол сынған екен. Ай-ай-ай, мына қолдың сынығын көрдік, бірақ Адильхон Камолов, кешіңіздер, Камаледин Хасанов жекпе-жекті жалғастыруға дайын. Бұндай жарақатпен әрине жекпе-жекті жалғастыруға болмайды. Қапат деген ай. Міне, мына жерден де көріп тұрмыз, қол кәдімгідей сүйек сынып, орнынан қозғалып кеткен екен. Өкінішті, өкінішті, бірақ осымен жекпе-жек аяқталды. Нәтиже қалай болады екен? Бұл жерде жеңімпаз деп Камболовты мойындайды ма, әлде нәтижесі қалдырады ма екен? Қалай дегенмен біз толық әлі ештеңе көріп үлгерген жоқ, құғарман қалай ойлайды? Да, Исатай, большая, конечно же, большое разочарование с точки зрения именно результата поединка и всего происходящего. Обратите внимание, что, кажется, вот сломал лучевую кость, именно кисть правой руки. Проблема с ней именно произошла у Камиля. Давайте взглянем, в каком моменте это произошло. Да, здесь непонятно на самом деле, когда именно это произошло, но... Не самый, конечно же, удачный повтор. И я так понимаю, что признали победу, признали победившим в этом поединке Адильхона Камолова. Ну, на самом деле, с точки зрения, наверное... Правил, я думаю, правильно. Правильное решение. Не может продолжать поединок дальше Камаледин Хасанов. Поэтому и победу остановкой врача, наверное, да, правильно будет так сказать. Выигрывает поединок Адильхон Камолов. Я арғарай жекпе-жекті жалғастыруға мүмкіншілік жоқ, бірақ бір құтты өзі бір әдіс жасап қарсыласын қолын сындырғандай тойлады ғой қазір Адильхон Камолов. Бұл жерде моральдық этикалық тұрғыдан қаншалықты дұрыс бұл жеңіс болған? Наверное, не я, конечно же, не тот человек, кто будет судить правильность вообще празднования такой победы именно, но тем не менее, победа есть победа, он победил. В конце этого противостояния руку поднимет именно ему. Так что, наверное, все верно. Но я не могу понять, в каком именно моменте поединка Камиль сломал себе руку. Иә, сол сәтті. Міне, бұл жерде мына қараудың өзінен ұрады екен. ММА тарихындағы ең ауыр. Тіпті көзге де өзі бір түрлі. Я не могу это комментировать. Бірақ соңғы рамастан Хасанов ары қарай айқасуға дайын болды, бір қызығы. Міндет.